Жол жөнекей әлдебір фармацевттік қоймадан дәрі-дәрмек алмақ болып, айналып қалған Баяхмет тізгін ұшымен вокзалға жеткенде Алматы-Семей пойызының жүруіне санаулы ғана минуттар қалып еді. Алаң толы құжынаған халық, кешіккен жолаушылар вагонға кіруге жанталасса, енді біреулер жүргіншілерге жеміс-жидегін, шөлмектегі сусындарын, тіске басар тамақтарын тықпалап әуре. Айналаға айқай-шу, бірін-бірі іздеген дауыстар. Баяхмет 7-ші вагонды зорға тауып, билетте көрсетілген 15-ші орынға жайғасты да, өзін аттандыра келген баласы Саятпен асығыс қоштаса бастады. Ал балам, енді бөгелме, пойыз қозғалып кетсе үлгермей қалып жүрерсің, деді. Түр тұлға сөзінен айнымайтын сұңғақ бойлы аққұба боз баланы құшағына тартып. Үлгермесем бірінші Алматыдан түспеймін бе, деді. Жас жігіт әке қасында әлде қала тұрғысы келіп. Қой, артық жүрсің, керегіне. Айтар тілегім, пәле жаладан аулақ жүр. Көрдің ғой, бұл заманда адамға сенудің қиын екенін. Санатбек пен келінге сәлем айт. Маған енді алаңдама, көке. Маңдайымызға тиді ғой, енді ешкімге жем бола қоймаспыз. Саят кінәлі адамда қипақтап көзін төменге салды. Сөйт балам, қызметіңе мұқият бол. Саят Баяхметтің кенжесі, көңілі құрғыр, қоңқылдап тұрса да, зейіл әке сыр алдырмай баласын есік көзіне дейін ұзатып салды. Айтқандай-ақ көп күттірмей пойызда орнынан қозғалып кетті. Бейне көшенің бір қапталы жылжып бара жатқандай, жылжыған бұлттар емес, қарсыдағы ғимараттар, қожынаған халық сейіліпті. Әр тұстан қош-қош айтып қол сермеген жұрт. Саят та кете қоймаған екен. Терезеге төнген әкесіне бірдеңелерді айтып, жанасы жүгіріп келеді. Баяхмет есік терезесі жарқыраған тәуір вагонға тап келіпті. Тек бір таңғалғаны, купеде өзінен басқа адам жоқ. Жүргіншілер қайшыласып жатқан, мынандай жаз мезгілінде орның бос болуы мүмкін бе? Кеше Санатбек бар беделін салып жүріп, бір билетті броньмен әрең алған. Әлде мұның серіктері бірінші Алматыда күтіп тұрмекен. Жолаушылар пойызы екі вокзалдың арасына тым ағындап кетпей баяу жылжып келеді. Жол бойы қалың орман, бетон қабырғалы қойма складтар, ара-тұра тал теректер арасынан ақшаңқан үйлер қылаң береді. Құдауданды бәрі көңілге байланысты екен ғой. Осыдан 15 күн бұрын осы жолмен қалаға кіргенде мұна көріністер сұрқы қашқан, қиқы-жиқы, тым жүдеу күйде шалынып еді. Енді қараса, соның бәрі өңделіп құлпырып кетіпті. Онда Баяхметтің көңілі күптеді. Биыл оқу бітірген кенжесі Саят істі боп жатыр дегенді естіп, жанын қоярға жер таппай келе жатқан. Енді міне, пәле жала артта қалып шошынған жүрек орнына түсті. Саяты ақталып бостандыққа шықты. Құдайдың мұнысына да мың бір тәуба. Пойыз бірінші вокзалға келіп тоқтаған. Осында 15 минуттай аялдайды. Баяхмет перронға шығып темекі тұтатты. Манағы көрген ештеңе емес. Жолаушылардың нағыз нөпірі осында екен. Көпшілігі сауда-саттық жасайтын әйелдер. Олардың жүктерін тасып мал тауып жүрген жүргіншілер. Жұмыссыз қалған жігіттерге бұл да бір нәпақа болса керек. Ауыр тендермен теңкиген алабажақ қаптарды иықтарына салған жүкшілер бірін-бірінен озып, жан таласып жүр. Анандай ауыр жүкпен ішке кіруде оңай болмас. Негізінен саудагерлерге арналған артқы вагондардың маңы айқай-шу, опыр-топыр. Баяхмет темекісін тартып болып ішке кірген сол еді. Алабажақ қап көтерген жүкшілердің бір-екеуі мұның купесіне де келіп жетті-ау. Әлгілер иықтарына артқан зілмауыр жүкті үстіңгі полкаға шығара салып, іле-шала сондай қаптың тағы 2-3-еуін көтеріп келеді. Аузы үрбелі түйенің беліндей 4-5 қап үстіңгі 2 сөреге зорға сияды. Баяхмет бұл сыра жүк тиейтін купе болды ғой деп таңданып отырған. Дәл осы кезде қолында зілдей сумкасы бар әйел кірді ішке. Жасы 40-қа іліне қоймаған, орта бойлы, қолаң шашын дөңгелете қиған ақ құба келіншек. Өзі мына пойызға көп машақатпен зорға жетсе керек. Ақша жүз албырап, танау қағып алқынып тұр. Жүгие соса ел сияқты. Самайларынан 6 айрық тер аққан жүкшілер бірдеме дәметкендей, соның бетіне жалтақтай қарай берді. Олардың не күтіп тұрғанын әйел де түсінді. Білем, топ-толық омырауының қобыланып біткен тұсына 2 саусағын жүгіртті де, жігіттерге 100 теңгеден ақша ұстатты. Мынауыңыз аз ғой, апатай, деді. Жүкшілердің бір өкпелеген балаша бұртиып. Өздері бұрыннан таныс па, қалай? Әйел өзімсінген үнмен, жүгермектер-ай, сендерде де қанағат болсашы. Мә, бөліп алыңдар, деп тағы да 200 теңге қосты. Рахмет, апай, енді қашан келесіз? Айдың аяғына таман, күтіңдер. Жігіттер қоштасып шығып кеткен. Бос орынға ух деп тізе бүккен әйел қарсы бетте отырған Баяхметті енді ғана байқады. Көтек, іште кісі бар екен ғой, деді асып-сасып. Кешіріңіз, қарбаласта байқамай қалыппын. Қасындағы екінші адам кім болар екен деп қобалжып келіп едім. Жақсы болды ғой. Несі жақсы? Баяхмет салқын жымиды.
Сізге серік болғанымды айтам да, бұлай сенімді кісі көрінесіз. Сенімді екенімді қайдан білдіңіз? Қойыңыз шаға, кісіні қорқытпай. Оқыған, инабатты адам екеніңіз түріңізден көрініп тұр ғой. Келіншек соны айтып сықылықтап күлді. Күлгенде қарақат көздерінен ұшқын шашырап, тіпті сүйкімді болып кетеді екен. Көп күлетінде содан болса керек. Танысып қоялық, менің атым Биғаным деп қолын ұсынды. Алақаны ұлпадай, саусақтары нәзік екен. Менің ныспым Баяхмет. Қайда бара жатырсыз аға? Семейге. Онда үй жолдас екенбіз. Мен сізден 2 сағат бері шардан түсемін. Қаланың өзінде тұрасыз ба? Қаланың қасы, жаңа Семей ауданында, деді Баяхмет. Осынша жүкті қалай алып келесің, қарындасым-ау? Қайтеміз, күн көрсін қамы. Саудадан басқа кәсіп қалды ма қазір? Өстіп базардан базарға шапқылап жүргеніміз. Ініміздің жаны тыныш екен. Сізді жүгіртіп қойып қалай жатқаны? Бір сәт әйелдің жүзі нарау тартып, бір мұңды көлеңкеге жүгіріп өтті. Сол ініңіз болмай тұр ғой аға. Ол тірі болса мұндай күйге түсер ме едім. Күйеуімді осыдан 3 жыл бұрын біреулер пышақ салып өлтіріп кетті. Кешір айналайын. Баяхмет ыңғайсызданып қалды. Білмеген уыш еді. Сіз сияқты сұлу келіншек сыңар болмас деген ой ғой менікі. Бұл кезде пойыз орнынан қозғалып та кеткен. Бір мезетте билеттерді тексеруге жол серік жігіт кірді. Бәрі заңды. Биғаным басқа көпшілік қолды вагоннан орын таппаған соң купелі вагоннан 3 орынды бірақ сатып алыпты. Қазір уақыт дегенің ақша. Мұнда босқа қамалғанша бір күнде болса ертерек жетіп алған жақсы. Көршісі өз жайын осылай түсіндірді де, бауырым, бүгін мен әбден шаршап өлейін деп келдім. Бізге тезірек төсеніш әкеліп берші, деді жол серік жігітке. Көрші әйел алаңсыз киім ауыстырып, жайғасып алсын деген оймен Баяхмет тамбурға шығып кеткен. Сол жақта асықпай темекі тартып, біраздан соң қайтып оралса, Биғаным төсегін салып жатып қалыпты. Үстіне ақ жайма жамылып, бетін ірге жаққа бұрып, бір қырынан жатыр. Жамылғының сыртынан үзілген белі томпиған толық бөксесі ап-анық білінеді. Ең ғажабы, мұның да төсегін жайнап реттеп қойыпты. Ыңғайсыз болды-ау, деді Баяхмет. Төсеніштің тиынын төлемеген есіне түсіп, адамның іші бауырына еніп тұратын неткен жан өзі. Ақылына көркі сай осындай бір қылап әйелдер болады-ау. Сағатына қарап еді, 4-ке жақындап қалған екен. Түске дейін дәрі-дәрмек іздеймін деп біраз сандалған Баяхметтің де қара саны үзіліп тұр. Тақырын білдірмей шешінді де бұл да төсегіне жатты. Бір кезде 10 неше вагон тіркелден ауыр состав қаладан шығып, Қапшағайға қарай өндіре зулап келе жатқан. Жылдамдық пен кеңістік өзара егеске түскендей, уақыттың мәңгі бітпес шырына басынды. Дөңгелек үні кейде бәсеңсіп, қомығып шалынса енді бірде ауа қабатын дар-дар айырып, өршелене бүдеп кетеді. Тарсыл-гүршіл апыл-құпыл. Кейде бұл дыбыстар Баяхметтің құлағына апыл-тапыл дүние қапыл тәрізден бестіледі. Осылайша пойыздың бір келкірғағымен тербеліп жатыр, ұйықтап кетіпті. Арада қанша уақыт өткені белгісіз. Бір мезгілде көзін ашып алса, айналасы самаладай жап-жарық. Көкжиектен киген күн сәулесі терезеден тура түсіп, купенің іші шұғылаға малынып тұр. Сағат 6:30. 2 сағаттан астам ұйықтағанмын ғой сонда. Тұла бойы сергіп тыңайып қалыпты. Басын көтеріп қасындағы көршісіне қараған Биғаным әлде тәтті ұйқының құшағында. Үстіне жамылған ақ жайма аяқ жағына сырғып түсіпті. Жібек шілтерлі көгілдір шкөлектің етегі мықынға таман түріліп қалған. Арғы оң жақ тізесін бүккен қалпында аппақ аяқтары жарқырап, шалқасынан керіліп жатыр. Балтырлары балғын, әрі түп түзу екен. Дәл қасында бөтен еркектің сұғын қадап отырғанын қайдан білсін, тостағандай топ-толық омырау көтеріліп басылып, Биғам тыныстайды. Баяхметтің танауына бір жағымды иіс соғып өтті. Естен шығып бара жатқан таныс иіс. Жас әйелдің иісі. Сол-ақ екен, денесі бір ысып, бір суып, жүрегі де атқақтап, қатты соғып кетті. Тұла бойынан бір қабындаған қайратты сезінді. Мына ұрлығы сақалды басына жараспаса да, жанарын тайдырған жоқ. Бір талайдан бері жас әйелдің сұлу тәніне көз суарған осы еді. Өзінен сәл ғана кіші бәйбішесінің сыны да, сыры да кетіп болған. Оны ажуал тұтпай, бертінге дейін ер азығын жолдан тауып жүруші еді. Кейінгі кезде ол да қожырап кетті. Мақтанған емес. Баяхмет жас кезінде әйел көзінің құрты, дерлік әдемі жігіт болатын. Оның үстіне өзі білдей бір емхананың бас дәрігері. Ал емдеу мекемелерінде ұрғашы жұрты жырылып айырылады. Әйелдермен амал артылған ба, орайын оңаша сәтті өздері табушы еді. Ал дені сау, күш қуаты мығым Баяхмет өздері ыңғай білдірген қыз келіншектің көңілін жыққан емес, әйелдің меселісін қайтару жігіттікке жатпайды деп есептейтін. Бірақ одан бері біраз жылдар өтті. Таздан тарақ қалғалы қашан. Енді міне 60-тан асып пайғамбар жасына таянғанда баяғы жынының қайта қозған несі?
Осы сапар бұған бір сын болмаса не қылсын? Өзі әбден шаршаған екен деді. Әлі де сұяқ серппей ұйықтап жатқан әйелді көзімен тағы бір шолып. Қайтсын байқұс, базарда табанынан таусылып, мына қаптарды тауаруға толтыру оңай дейсің бе? Бүгін бір алаңсыз ұйықтасыншы. Сол оймен орамал сабынын тіс жуғышын алып, тықырын білдірмей дәлізге шығып кеткен. Бұл асықпай жуынып шайынып қайта оралғанда биғаным әлі тұрмапты. Есіктің сарт етіп жабылған дыбысынан оянды. Басында қайда жатқанын түсіне алмай, төңірегіне таңырқай қарады да кенет өзінің ашық-шашық қалғанын аңғарып, аяқ жағындағы ақ жаймаға жармасты. Кешіріңіз аға, күн қапырық болған соң жеңіл-желпі жата кетіп едім деді, өңі өрттей алаулап. Оқасы жоқ, мен дәрігермін ғой. Дәрігерге ештеңе таңсық емес. Баяхмет теріс айналып мән бермеген сынай танытты. Сілем қатып шаршағандікі ғой. Өлген адамша қатып қалыппын. Сағат қанша болды аға? 7-ге 5 минут қалды. Масқара, ұйқының сазайын берген екенбіз. Өзіңіз демалдыңыз ба аға? Мен де біраз көз шырымын алдым. Содан соң сіздің ұйқыңызды күзетіп отырдым. Ятай, сіздің алдыңызда ашық-шашық, естіген құлаққа көрген көзде жазық жоқ. Егер мен суретші болсам, ұйқыдағы ару деген полотно салар едім. Қойыңыз шаға, шынымен-ақ қарап отырдыңыз ба? Биғаным сүйкімін арттыра сыңғырлай күлді. Ендеше сол айыбым үшін сізге шай демдеп берейін. Дәл осы мезетте пойыз Сарыөзекке келіп тоқтаған. Бұлардың вагоны жол жиегіне үйіліп жатқан қауын қарбыздың тұсына дәл келіпті. Далаға беттеген Баяхмет әлден уақытта қош иісі аңқыған екі шілге қауын көтеріп қайтты. Ішке кірсе биғаным дастархан жасап, үстел үстін жайнатып қойыпты. Піскен жұмыртқа, қақталған тауық, помидор, қияр дейсің бе тізіліп тұр. Соның арасында бір шәугім шай да келіп қалды. Мынау менің базардан асығы сала салған жол азығым ғой. Дәм ала отырыңыз аға деді биғаным, екі кесеге шай құйып жатып. Мана үйден аттанарда Санатбектің келіншегі жолда жеңіз деп бір пакетке оны-мұны салып жатқан сияқты еді. Баяхмет те соған қол созды. Қойдың ойынды еті, кесілмеген ортан жілігі мен бір жақ сүбесі, семіз белдемесі, көкөніс, жеміс-жидек. Ең соңында қолы қаттылау бір нәрсеге тиіп еді. Газетке оралған бір шөлмек. Қазақстан коньяк екен. Әй, менің осы келінім де жөн біледі деп Баяхмет дауыстап жіберді. Манасы жол қысқартқанға жақсы болды ғой. Бұлар әртүрлі дәмнен ала отырып тез шүйіркелесіп кетті. Биғаным жол жүруге ысылған ашық әйел екен. Коньякты қалыспай ішіп әңгімедің де отын маздатып отыр. Күйеуі өлгелі бір әулетте бас көтерген адам өзі екен. Қолында ата-енесі 3 баласы бар. Балалардың алды студент, арты мектепте. Кезінде сауда техникумын бітірген. Біраз жыл райпода бухгалтер болған. Қазір ол кеңселер таратылды. Енді жеке саудамен күн көрмеске амал жоқ. Ата-енесін алма-кезек дүкенге отырғызып, өзі осылай үлкен қалалардан тауар тасымалдап жүргені. Тая отырып дәм бөліскендіктен бе, әлде басқа бір себебі бар ма? Араларында көзге көрінбейтін бір жіптің байланғаны анық. Осыны айқын аңғарған Баяхмет баяғы батылдығын қайта тапты. Әлі жап-жассың. Күш қайраты тиетін бір еркекке қол артуға болмады ма деді. Әйел затына бірден үстемдік жүргізе бастайтын әдетімен. Қайдағы жап-жас, 40-қа келгенде соңында тіркемесі бар біз сияқтыларды кім алады? Биғаным мұңая тіл қатты. Бұл күнде отбасына сүйеу болатын жөн түзу еркек қалды ма? Тепсе темір үзетін не бір жігіттер әйелдеріне масыл боп үйінде жұмыссыз отыр. Бұл да бір өтпелі кезең шығар. Заман бұл қалыпта тұрмас деді Баяхмет, жылдам сырғып қалып жатқан боз жусаны далаға терезеден көз жіберіп. Өзіңіз жай қыдырып жүрсіз бе аға? Жоға, қыдырыс қалды ғой қазір. Балалардың тауқыметі де баяғы. Кенже ұлым биыл оқу бітіріп еді. Сол бала аяқ астынан сотталып кете жаздағаны. Қалайша? Қалай деріңіз бар ма? Біздің ұл бір қызбен танысып жүріп, түбі өзіне серік болмағанын сезген соң бойын аулақ салған ғой. Бірақ қыз талақтай жабысып айрылмайды. Ақыры ырыққа көнбесін біліп өш алуға бекінеді. Туған күнін сылтауратып, пәтеріне қонаққа шақырады да мені зорлады деп полицияға хабарлайды. Ой, сұмдық-ай, сонда араларында бірдеңе болып бекен деді биғаным әйелге тән әуестікпен. Болған, бірақ ерікті түрде. Бұрында талай кездесіп жүрген ғой. Ал құқық қорғаушылар келгенде қыз өз көйлегін өзі жыртып, жәбірленген әйелдің кейпіне түскен. Содан не болды? Балаңыз ақталды ма әйтеуір? Ақталды. Үлкен ұл әкімшілікте қызмет істеуші еді. Сол бір тәуір адвокат тауып ісін сотқа жеткізбей босатып алды. Апыр-ай, жақсы болған екен. Ендеше сіздің осы жеңісті сапарыңыз үшін алып қоймаймыз ба? Бұлар шайға қанып ара-тұра коньяктан да ұрттап қойып, әрінен сөз етіп отыр. Бірақ қандай әңгіме айтса да айналып келіп, ер-әйел тақырыбына соға береді.
Мына бір оңашалықта соны тілейтіндей. Бұрын кім білген, біздің заңдарымыздан адам түсінбейтін жайлар көп екен, деді Баяхмет 2 стаканға тағы да коньяк құйып жатып. Осы сапарда қылмыс кодексімен аздап танысқаным бар. Бір статьяда былай деп жазыпты: егер күйеу әйелінен еркінен санашпай күшпен егерген анықталса, 6 айдан 2 жылға дейін бас бостандығынан айырылады деп. Сұмдық емес пе? Солай деп жазып па? Биғаным сықылықтай күлді. Әйел аздап бұлданбаса, еркек сәл-пәл зорламаса бола ма? Жаңағы статья бойынша еркек атаулы түгел сотталып кетпей ме? Бәрін заңға апарып тіреміз де, кейде адамдар қатынасын өстіп қолдан ушықтыруымыз бар, деді. Баяхмет сәл ойланып қалып. Өркениеттің соры осы ғой. Бұлай қарасан дүние кең сияқты, бірақ айналаң толған тор, заң торлары. Сен сол шектеулі торлардың ішінде ғана өмір сүресің. Бұлар бір мезгіл сөзден тыйылып, жалындап батып бара жатқан күнге қарап сәл отырды. Сол-ақ екен, алаулаған қызыл бояу бірте-бірте сұйылып, жусанды дала суыған темірдей қара барқыт тартты. Тәңірдің тағы бір күні батты, деді Баяхмет, әлі де терезеден көз алмаған күйі. Ертең басқа күн, басқа уақыт. Мына кеш енді айналып келмейді. Келіңіз, осы бір қайталанбас кеш үшін. Бұрын бұлай ішпеуші едім, маған бірдеңе көрінер, деді Биғаным коньяктан ұрттап қойып. Әңгіме айтыңыз, шаға. Сіздің сөздеріңіз сондай әсерлі. Қандай әңгімені ұнатасыз? Заман, уақыт жайында, махаббат жайында? Заман ауыр, деді Баяхмет. Қылмыс көп, күн сайын кісі өлімі, топ-тобымен сотталып жатқан адамдар. Кейде қайран қалам. Бір кезде осынау далада не полиция, не прокурор, не абақты болмапты. Соның өзінде адамдар еш алаңсыз өмір сүрген. Жауапкершілікте болмаса, кісі өлтіру, ел тонау деген атымен болмаған. Қазақ өмірі есігіне құлып салмаған ел ғой. Ал әйелше, әйелге байланысты жанжалдар болмаған ба? Мәселен, Бекежан мен Төлеген болған, бірақ ол да жесір дауынан аспаған. Ал Бекежандар өлуде біреу ғана. Салт дәстүрді бұзған үшін де халық оған қарғыс айтқан. Ол заманда дүние кең болыпты ғой. Еркектер 2-3 әйел алыпты, деді. Биғаным күле тіл қатып. Алған, бірақ бәрі емес, шамасы келгендер ғана. Жаугершілік заманда еркектің саны күрт азайып кетіп отырған ғой. Көшпенді өмірде шаңырақтың басы есі отыруы мүмкін емес. Мұндайда жетім жесірді күйзелтпеу үшін қорғансыз әйелді әмеңгерлік жолмен қайын-қайнағаларына қосатын болған. Бұл да болашақ ұрпақтың қамы. Біз түсініп жүргендей, қатын үстіне бару қорлық емес. Ол заманда жақсы әмеңгер тапқан әйел өзін бақытты санаған. Ондай құлшынып отырған қайнаға табылса, өзімізде тиіп алар едік, деді Биғаным әзілдей тіл қатып. Егер заң рұқсат етсе, өзіңіз тоқал алар ма едіңіз, аға, деді Биғаным бұған сыңай қарап. Алмағанда еркектің қоры мен дейсің бе? Бәйбіше болса қартайды, деді. Әйел алдында төмендегісі келмей. Сізді 60-ға келді деп ешкім айтпайды. Өзіңізді жақсы сақтағансыз. Дәрігерсіз ғой. Ем-дом қолдандыңыз ба? Ем-домсыз-ақ Құдай берген қуатым жетеді, деді Баяхмет қарқылдай күліп. Баяғы аталарымыз мықты болған ғой. Шаршаған жоқсыз ба? Егер ұйықтайтын ойыңыз болмаса, сізге бір әңгіме айтып берейін. Айта беріңіз, ұйқының есесін күндіз қайтардық емес пе, деді Биғаным ықылас танытып. Бүгінгі адамдарда сын жоқ. Табиғат бүлінді, ауа бұлғанды, полигонның зардабы болса мынау. Кейде жап-жас жігіттердің төсектен қалып қойған көргенде жағаң тұстайсың. Менің алтын ине аталатын шағын емханам бар. Кейде жаңағыдай жігіттер келіп көмек сұрайды. Әрине, ине саласың. Тағы басқа ем-дом жасайсың. Кейбіреулерді соңынан келіп рахмет айтып жатады. Айтайын деген мол емес. Әлгіндей зәурет адамдарды көргенде менің есіме өзіме шет жағасын көрген бір оқиға түседі, деді Баяхмет бір ұзақ әңгіменің желісіне түсіп. Сізге әлі айтпадым-ау деймін. Мен балалық жастық шағымды шығыстағы Шыңжаң өлкесінің Тарбағатай аймағында өткіздім. Қазақ жер кең байтақ, сол даланы жайлаған көшпенділердің пейілі одан да кең. Сондықтан болар басқа ешбір қоғамға сыймайтын, өзге жерде ұшыраспайтын неше алуан жандар қыр елінде мол болушы еді. Бақсы, балгер, дәруіш, дуана, бақалшы, саудагер, қыдырмақшы, ақын, жыраулар дейсің бе толып жатыр. Қазекең ешкімге сен кімсің демейді. Әлгіндей кезбелер ішінде емін-еркін жүре береді. Біздің бала кезіміз 40-шы жылдардың басында Қоңырақын деген біреудің даңқы жер жарды. Қоңырақын келе жатыр десе, жылаған бала уанады. Өзіңіз сияқты жас әйелдер жанын қоярға жер таппай қалтырап кетеді. Үлкендер жағы мал құлағы саңырау, сол пәленің атын айтпаңдаршы деп ұрсып тастайды. Соншама құбыжық көрінген Қоңырақын кім дейсіз ғой? Ұры қар емес. Керуен тонап кісі өлтіргенде жер жоқ. Ел аралаған көп кезбенің бірі. Өзі 30-шы жылдары осы жақтан ауып барыпты. Сүйегі бәйжігіт ішінде жұмық десетін. Бала кезімде бірер мәрте көргенім бар.
Жасы 30-дың ішінде енді ілінген ұзын бойлы ер тұлғалы қара сұр жігіт еді. Жүрген жерін думанға толтыратын әнші домбырашылығы тағы бар. Шын аты Қоңырбай екен. Жұрт әлгіндей өнеріне қарап қоңырақын атап кеткен. Сол қоңырақын бір ғана міні әйел затына ұстамсыз болды. Өңі тәуір ұрғашы көрсе болғаны, көзі тұнып еркінен айырылып қалады. Оған дәл қаға беріс жер болса жетіп жатыр, бірден шабуылға өтеді. Не ғажап, оған әйелдер де көп қарсыласпайды екен. Әлде гипнозы бар ма, кім білсін. Көзіне көз түссе болғаны, өздері-ақ бейімделіп жантая беретін көрінеді. Ол жүрген аулада бұлақтан су ала барған, тезек тере шыққан жас әйелдер беттеріне қан жүгіріп, бусанып қайтатын әдет тауыпты. Қоңырақынды кезіктірген Тәңірге дән риза. Тек бір жаманы, өз күйеулерін біразға дейін менсінбей қалатын болса керек. Қоңырақын талай рет қылмыс үстінде қолға түсіп ашынған ауыл адамдары енді оны ұлыққа тапсырмақ болып байлап тастағанда әйелдер түнде ұрланып барып босатып жібереді екен. Жалпы әйелдер дәтіне берік кісі, қадірін білетін жұрт қой. Баяхмет әңгіменің осы тұсына келгенде өз сөзінің әсерін байқау үшін көршісіне көз қырын тастаған. Биғаным өзге дүниені ұмытып алға ұмысына қатып қалған екен. Содан кейін не болды аға, деді тағы таусылып. Қоңырақын осылайша әйелдердің қолдауымен ел ішінде емін-еркін жүріп жатты. Ұрлығы заң-законы бар. Қала маңына жоламай көбінше толы дөрбілжің, Шағантоғай секілді шалғай аудандарда жүреді. Жас әйелдер жұрт көзінше ұялғансып, ойбай құрсын деп беттерін басқанмен, іштей тілектес болып аты шыққан жас жігітті көруге бір құмар еді. Оның үстіне ел арасында өмір пұшпағы қанамаған қатындар Қоңырақын қонып аттанған соң бала көтеріпті деген лақап тараған. Осыны естіген кейбір балаға зар бедеу әйелдер, қадіре қалғыр, ондай құт құйғыш неме болса ол жүгермек біздің жаққа неге бір соғып кетпейді деп отырғанын құлағымыз шалғаны бар. Енді бір асып тасқан кекіре әйелдерді жақсыны көрмекке деген әуестік билейді. Керей ішінде бір төренің ерке тоқалы сол немені әркімдер-ақ көкке көтере мақтайды, өзінің әуселін көрсін-ақ депті бір отырыста. Ол да шау тартқан шалына көңіл толмай, желілігі басылмай жүрген әйелдің сырттаны болса керек. Бұл әңгіме Қоңырақынның да құлағына жетіп, бір күні бай жол жүріп кеткенде әлгі ауылға әдейі келіп қоныпты. Екі мықты оңаша үйде арман сайқасады ғой баяғы. Ертеңіне төсектен тұра алмай қалған тоқал сырлас абысындарына, бұрын байға тидік деп босқа мәз болып жүріппіз ғой. Несін айтасың, еркектің не екенін бүгін көрдім. Мың болғыр, қамау терімді бір алып құрыс-тырысымды жазып кетті. Көптен ұйқымның қанғаны осы шығар деген екен. Осындай сөздерден кейін азаматтың абыройы аспандамай тұра ма? Баяхмет әңгімесін қайта жалғады. Бір ғажап, әйелдер ғана емес, еркектер де Қоңырақынға тым жауығып кетпейтін. Қызғаныш іштарлықтан гөрі қызығу бағалау басым еді. Мәселен, біздің Қазекең қорадағы қойын қырып кетсе де қасқырды еш уақытта жамандамайды ғой. Қайта дала серісіне сырттай сүйсініп мойындап отырады. Мынау да соған ұқсас бірдеңе. Әлде бөрік кигеннің намысы бір деме? Жігіттер Қоңырақын туралы сөйлегенде сөз әлпеттерінен әлде бір мақтаныш, мадақ сарын сезіліп тұратын. Өйткені бөрік кигендер сонау адам атадан бері ақ жаулықтылардан жеңіліп келе жатыр ғой. Енді міне араларынан бір қайтпас қайсар шығып кеткен еселерін қайырғанына сүйсінетін тәрізді. Оның үстіне біздің қазақ қызғанышқа тым бой алдырмаған халық қой. Махаббатқа ойнап күлуге жол ашық. Бұл жағынан француздарға өте жақынбыз. Әуезовтің Абай жол романын оқыған боларсыз. Романда Құнанбайдың жас тоқалы Нұрғаным күйеуінің көзіне көріне шөп салады. Соны біле тұрып бір ұлысты уысына ұстаған Құнанбай Жонжар тоқалына көлденең тұра алмайды. Әуезов мұны ойдан емес, өмірден алғанына күмән жоқ. Осы Дон Жуан деген француздардан шықпады ма? Соны мадақтаған қаншама драма, жыр дастандар бар, деді Биғаным сөзге араласып. Қоңырақынның желке тұсына аттың жалақ жауырына шыққан жүндей бір уыс ақ шаш болушы еді. Сөйтсек оның мәнісі былай болған екен. Бірде Қоңырақын тояттауға жан таппай зарғып келе жатып бір сайда саяқ отырған жалғыз үйге түседі. Үйде енесі мен келіні ғана болса керек. Кемпір сырттағы жер ошақ басында құрт қайнатып отырады. Төрде отырған қонақ келіншек ұсынған қымызды бірақ сіміреді де, босағаны тысталап берем дегенде білегінен шап береді ғой баяғы. Әрине көп қарсылық болмайды. Бір мезгілде ошақ басындағы кемпір әлде бір оқшау дыбыстардан секем алып ішке кірсе, жаңағы қонақ келіншекті жәукемдеп жатыр дейді. Келінің кегі оңай ма? Бірден ажыратуға ұмтылған, жалма-жан керегеде ілулі тұрған қылшылбырды жігіттің мойнына салып жіберіп шірене тартқан екен. Қонақ онысын шыбын шаққан құрлы көрмей, жұмысын жалғастыра беріпті. Ал келіні қарсыласып бұлқынудың орнына, апатай-ау, боларыс болды ғой, сәл шыдай тұрыңызшы деп жалынатын көрінеді. Соны көрген енесі,
Әй, мына неменің көні кеуіп қалған ба деп далаға жүгіре шығып, бір ожау ыстық құртты жігіттің желкесіне құйып жіберіпті. Ең ғажабы, қоңырақсын сонда да құшағын жазбаған, бірақ желке шашы қолма-қол жидіп түссе керек. Естерліктен қалған бір белгі осы шығар дейді екен мәнісін сұрағандарға. Қоңырақының мұндай жолға қалай түскені жайында түрлі болжамдар айтылған, деді Баяхмет алдындағы шайды ұрттап қойып. Біреулер он есі ауысқан, әумесер жынды де сенді, біреулер ауысқан ештеңесі жоқ, дені сапсау, ол тегінде бір байдың мырзасы екен. Арғы беттен ауып келген соң әйелі бұдан айнып басқа біреумен қашып кетті. Содан ұрғашы жұртында өші бар. Кемінде 1000 әйелдің етегін ашпасам ит болайын деп серт ұстапты десетін. Ол меженің қашан толарын кім білсін. Білетіндердің айтуынша есеп 200-ден енді ғана асса керек. Анандай күйеу тастап кетіп жүрген ол хатында да оңбайды екен, деді биғаным қарадай алқынып. Ақыры не болды аға? 40-шы жылдардың ортасында сол қоңырақын ұшты күйлі ғайып болды, деді Баяхмет. Тағы да әртүрлі қауесет тараған. Астырттағы займенкілердің бірінде бір ұйғырдың жас әйеліне шапқан екен, күйеу үстінен түсіп, балтамен шауып өлтіріпті десті біреулер. Бұған жұрт онша илана қоймады. Бұл екінші дүниежүзілік соғыс жүріп жатқан кез болатын. Осының алдында қоңырақын арғы бетте еркек кіндік түгел соғысқа кетіп, ауылда тек қатын қалашқана қалыпты. Елге қайтпасам болмас деп жүреді екен. Соған қарағанда туған жеріне қайтып келуі де ғажап емес. Бұл жақта ондай адам симайды ғой. Сорлы жігіт ит жеккенге айдалып кетті ме екен, кім білсін. Бұл кезде қас қарайып сағат 11-ге жақындап қалған. Баяхмет мана келген қауынның бірін тіліп, бұлар енді соны жеп отырған. Сіз дәрігерсіз ғой, қоңырақының бойындағы жойқын қуатты қалай түсіндірерсіз, деді биғаным әлде жаңа әсерінен айғалмай. Баяхмет бұған сәл ойланып барып жауап берді. Жалпы ол уақыт табиғаттың әлі бүлінбей таза тұрған кезі ғой. Адамдар қазіргідей әлдеқайда қуатты еді. Ал қоңырақынға келсек, адам организмде кейде осындай патологиялық ауытқулар болады. Бұл да соның бір нышаны шығар сірә. Биғаным үстел үстін ретке келтіріп, тамақ қалдықтарын жинастырып жатқанда Баяхмет дәлізге шығып кеткен. Сол маңда тоқ басып темекі тартып ұзақ аялдады. Шығыстан топ-толық ай көтеріліп келеді екен. Тамыздың 15 жаңасы болар. Көптен бері мұндай толық айды көріп тұрған осы. Жарықтық ай, бүгін толған айдың түні екен-ау, деді. Іштей тебіреніп, аяқ астынан бойға желік бітуі осы айдың әсер емес пе екен? Тұла бойына ай сәулесі себезденіп сіңіп жатқандай бір рахат күйге бөленіп, ол терезенің алдында ұзақ тұрды. Баяхмет купеге қайтып оралғанда биғаным төсегін салып жатып қалыпты. Күндізді көргендей ақ жайманың астында керіліп жатыр, бірақ ұйықтамаған ық. Бұл да өз орнына келіп қисайды. Шам сөнген, алайда толған айдың кешінде дала жап-жарық, терезеден алагеуім сәуле түсіп тұр. Ұйқы келер емес. Бойында алабұртқан бір қызу бар. Дәл қасында ақ сазандай келіншек қайтпек керек. Әдеп сақтап осылай мәдениетті түрде жата беру керек пе? Биғаным не ойлап жатыр екен? Бұдан бір белгі күте ме, әлде үмітсіз бе? Қалай болғанда да сыр тартып көру керек. Биғаным, ұйықтап қалдыңыз ба, деді. Бұл әлден уақытта шыдай алмай. Көршісі ояу екен. Ұйқы қашты ғой. Менің есімнен жаңағы қоңырақын шығар емес, деді әйел күле тіл қатып. Қайдағы әңгімені айтып кісінің ұйқысын бұздыңыз ғой аға. Мен де ұйықтар алар емеспін. Неге? Ай толған түндерде осылай елегізетін әдетім бар. Оның үстіне қарсы жерде айдай толықсып сен жатырсың. Қызды ауылдың итін үргізуге құмар көшпенді елдің баласы едім. Белгі бермесем еркек басыма мін болады-ау деп 2-дай күн кешудемін. Ой аға, қандай қызықсыз өзіңіз, деді биғаным сылқ-сылқ күліп. Арамыз бірақ қадам жер. Үйтіп басыңызды қатырғанша бері қарай аттай салмайсыз ба? Кейде қол жетпес армандай көрінетін нәрсенің бір ғана сөзге батыл бір қадамға ілініп тұратын бар-ау. Несін айтасың? Бұл бір естен кетпес кеш болды. Баяхмет ұятқа қалмай толған айдың түнін жақсы өткізді. Ертеңіне түске таман пойыз шар бекетіне келіп тоқтады. Биғаным жүктерін әкеліп қойған екеуі жабылып жерге түсірді. Қарсы алған ешкім байқалмайды. Адамдар бір күннің ішінде бір-біріне бұлай бауыр басып қалады деп кім ойлаған? Баяхмет кеше осы уақытта дүниеде биғаным деген әйел барын білуші еді. Енді міне, қиып кете алмай іші құрғыр қоңқылдап тұр. Келіншек жорта көңілденіп күлген болады. Бірақ оның да жанарында нілденген жас бар. Бәлкім тағдыр жазса тағы да кездесетін шығармыз, деді. Биғаным бірінші тіл қатып. Тұрағымыз осы. Маңдайында биғаным деген жазу бар, дүкенді осы елдің бәрі біледі. Міндетті түрде кездесуіміз керек, деді Баяхмет жан дүниесінің әлден аққылази бастағанын аңғарып. Егер осыдан жолықпай кетсек түк баяны жоқ, бәтуасыз біреулер болып шықпаймыз ба? Соны айтып визитный карточкасын ұсынған. Онда Алтынене емханасының мекен жайы, телефоны апанық жазылған болды. Жақсы болды ғой, анда-санда барып ине салдырып тұратын, деді биғаным бұрынғы көңілді қалпын қайта тауып.
Семей деген біз үшін қауындықтың жолындай, мұндайда уақыттың тым тез өтетін әдеті ғой. Алдан жасыл шам жанып пойыз жүруге ыңғайланды. Қалайда келетін бол, күтемін деді Баяхмет, тепшектен аяғын сала беріп. Пойыз орнынан қозғалып кетті. Үйілген жүктің қасында биғаным әлі қол бұлғап тұр. Баяхметке ол жылап тұрған сияқтанды. Не істейсің? Әманда кездесу мен қоштасудан тұратын өмір деген осы ғой. Әңгіменің соңы.